Достар, иә, осы видеода мен сіздерге айтып кетейін: егер де сіздер мен арнама лайктарыңызды басып, комментарий жазып жатсаңыздар, осындай прокачка аккаунттарды көбейтеміз. Ендеше, достар, көп созбай, өзіміздің прокачка аккаунтымызға кеттік. Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге болып жүр, достар. Иә, бүгінгі видеода мен өз, яғни Усик деген баланың аккаунтына обзор жасайтын боламын. Біздер, әрине, осылай сразу тайный магазинге кіріп кетеміз, достар. Иә, ол, әрине, менің жанымда жоқ, сондықтан да ол өзі айтты бәрін, мен білемін не не алу керек екенін. Қазір біздер 663 кристалл салдырған болатынмын. Так, ол везучий любовьтың астын ала ма екен, ала ма екен? Достар, давайте біздер осындай везучий любовь тек қана купондар, лутбокстар ала берейік, өйткені маған сөйтіп айтқан болатын. Давайте инкубатор макс алайық, бірақ та ол өзі екеуін алып қойған вроде. Ал, достар, ендеше біздер оружие аламыз. Алмаздың алудың қажеті жоқ, өйткені бұл, достар, алмаздың купоны оған керек емес әзірше, өйткені ендігі алмаздың купоны ауысады деген ойдамын. Так, осындай шлепканы ал деді, өйткені оның шлепкасы жоқ десең де, оның шлепкасы бар, достар. Так, мынаның несі алайық. Так, фантомды алайын, фантомды алайын. Енді осы жаңа шлепканы тайный магазин біткенге шейін шыдатып жүрсін енді. Енді, достар, олар пропускті алып қойған, сондықтан да біздер жақсылап көріп аламыз да, ал сменить етеміз ба? Бесплатно өту керек па? Так, 271 алмаз жетпейді да, мына баллон наборына жетпейді, сондықтан ететін боламыз. Достар, көріп тұрғандарыңыздай, біздер енді бесплатно сменить дегенді бастық. Әрине, бұл жақта ол өзінің не алатынын білмейтін шығар. Так, ол өзі, әрине, майнкватер купондары және бокстар ал деген болатын. Әрине, ода қазір кристалл азайып бара жатыр, сондықтан да біздер дейтін фамас емес, көрейік та. Менің ойымша, оружейный купон алу керек, дұрыс. Оружейный купон алған дұрыс деп ойлаймын. Оружейный купон енді оны ала салайын, достар. Енді, достар, біз 71 алмазға не алатынымды білмей отырмын. Не алып беремін? Мына қоян басынан десем, төртеу, төрт кристалл керек та. Сондықтан да фамас алайын ба, әлде МК ма? Ол фамаспен никак ойнамайды, никак ойнамайды фамаспен. Сондықтан да, достар, біздер қазір, әрине, оған МК-ны алатын боламыз, МК-ны алатын боламыз. Достар, иә, сіздер тағы да осындай лайктарыңды басымен қолдап, өте керемет актив көрсетіп жатсаңдар, осындай прокачка аккаунт жалғастыратын боламын, достар. Енді, достар, енді осыған аккаунтыма жасап тұрған себебім, яғни менің аккаунтыма прокачка аккаунт шықпай қойғаны біраз болды. Яғни мен осы аккаунтты прокачка сондай шығарамын деген болатынмын. Енді, достар, шығардым. Владимир түркін. Так, бұған призрачный убийца дым түспеді. МК түсе ме екен, бұйыра ма екен? Бұйырмайтын болды. Ал осы фантом бұйырсын хотя бы. Так, 7 күн, 7 күн никак. Енді, достар, біз джекпотқа кіріп, әрине, инкубаторларды айналдыратын боламыз енді. Так, эмоция істеп істеп кірейік. Сондықтан да міндетті түрде түсетін шығар. Бұл да қазір неше камень екенін көріп алайық. Неше камень? Бір болмаса үш камень, үш камень не бой. Так, достар, үш камень бар екен. Және де біздер осыған қазір 20 купон, 20 купон емес, 18 купон, 18 купон арқылы біздер түсіреміз деген ойдамын. Достар, сіздермен тез тез қолдап, ана лайктан басып отырмын, достар. Так, егер де біздер осыны түсіруге тырысатын боламыз. Так, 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 әрине, түспейді, түспейді. Жақындап қалған кезінде түспей қалатын осындай жаман, достар, иә. Так, түспеді. Так, достар, бізге, әрине, ештеңе де түскен жоқ. Үш медаль вроде нормально. Так, достар, енді бізде үш ақ купон қалды. Енді осыған мен түсіре аламын ба деген ойдамын, достар. Енді так, көре жатармыз. Енді ана тіркеп, тез лайктарыңды басатын, достар. Және сендерге үлкен рахмет айтамын, просто актив мощный, өйткені мен алдыңғы видеоларда көрдім, алды джекпот түсірген видеоларымды көрдім, бір 20 просмотр. Сол 20 просмотр бір подписаться мен көргенде, мен вроде подписчигім бір 30-ға барып қалады. Давай, достар, мен қазір мақсатым подписчигімді 100-ге апару. Сондықтан, достар, тез тез 100-ге апарып тастайық подписчигімді. Және де, достар, мен өзімнің турнирімді бастадым, сондықтан да кіргілерің келсе, комментарийге жазыңдар. Енді, достар, біздер қазір аштық, яғни оружейный джекпотқа кіретін боламыз. Оны сразу, в общем, әйтеуір аша беретін боламыз. Ол гранит түсті. Так. Осы фант, осы не, П90 түсіп кетсе. Так, скар түсті. Скарға 10 купон бар екен онда, скар. Так, достар, қайтадан 10 ашатын боламыз енді. Так, жетон охотника, костер, сканер, П90, жетон охотника. Так, мыналардың бәрін алып тастайтын боламыз. Так, достар, тез тез арнаға тіркеліп, лайктарыңды басып отырыңдар, тіркелмегендерің болса. Және де көріп отырған адамның бәрі комментарий жазып отыруларыңызды сұраймын. Яғни осы видео қызық болып жатыр ма, қызық болып жатқан жоқ па, прокачка қылып жалғастырамын ба, жалғастырмаймын ба, соның бәрін жазып кетіңдер обязательно. Так, достар, енді өздерің көріп тұрғандарыңдай, тым да түспей жатыр. Енді осының аккаунты невезучий екенін біліп тұрмын, әрине, өйткені ол өзінің аккаунтына өте көп донат жасайтынын білемін. Так, алмаз купон біздер алмады да, алмаз купон алмады. Так, сондықтан да біз складқа кіріп, жаңағыдегі там лутбокстардың просто бәрін ашып жіберейік. Так, мына қазір не көрсетейін? Осыны шлепка түсті, осы осы ақ шлепкасы бар екен. Қазір жазға шығатсын енді. Так, осы біреуін ашып жіберейін енді. Достар, давайте осы видеоны до конца көрулеріңізді сұраймын, өйткені қазір бітейін деп қалды видеоның төңірегінде. Осыны енді мен осыларды ашып жібере салайын, біреулеп аша салайын. Енді, достар, осы негізгі катаклизм осы ең мықты юмпилардың бірі десек те болады, өйткені гейша солай біреуге бірі десек болады, ең мықты юмпидің да. В общем, достар, қазір мен сіздерге не түскенін көрсететін боламын. Әрине, оружие осындай МК түсті, бірақ ол катаклизм болған. Мынау осы түсті, осындай редукция салайық. И призрачный убийца түсті, и мынандай СКС түсті, тоже жаңағыдай бокстікі. И мынандай граниктің скинін навсегдаға түсіріп берді, навсегда түсіріп берді. Әрине, граникпен бұл тоже ойнамайды. Так, и мынандай бізге осындай скин түсіріп берді, красный, мынау да навсегда. Және, достар, көрдіңіздер, енді прокачка аккаунты осындай болды, өздеріңіз барлығын көргендеріңіздей. В общем, достар, қазір үш коммент және тағы да басқалары. Так, достар, енді біздер қоштасамыз. Енді сіздермен бірге болған мен, Олжа KZ. Амандықта, жүздескенше, сау болыңыздар. Болды, пока, пока, чао.